Құрметті студенттер, менің аты жөнім Сүлейменов Базарбай, тарих ғылымдарының кандидаты, доцент. Бүгінгі Қазақстан, қазіргі заман Қазақстан тарихы мынандай тақырыпты өткелі отырмыз. Қазақстандағы тәуелсіздіктің тарихи алғышарттары, ұлттық мемлекет құру идеяларының кезеңдері деген. Енді осы тақырыпқа байланысты мынандай сұрақтарға көңіл бөлсеңіздер. Бірінші сұрақ, патшалық Ресейдің отаршылдық саясатын жүзеге асырушы құрал ретінде Қазақ өлкесіне Ресей шаруаларын қоныс аудару қозғалысы. Екінші сұрақ, аграрлық мәселенің шиеленісуі, қазақтардың қауымдық жерлерін экспроприациялау және оның дәстүрлі шаруашылыққа тигізген әсері. Үшінші сұрақ, Столыпин аграрлық реформасы және оның салдары. 20-ші ғасырдың аяғы мен 20-ші ғасырдың басындағы Қазақстандағы этнодемографиялық жағдай. Мы көріп отырсыздар, енді бұл сұрақ өте күрделі. 20-ші ғасырдың басында Қазақстан Ресей империясының отарына түгелдей айналып болды. Енді мына 20-ші ғасырдың басындағы үлкен бір мәселе ол Қазақ жерлерін арғалай Ресей империясының шаруаларының отарлауы басталды. Енді ол кішкене кейін, тарихқа кейін көз жүгіртетін болсақ, 1861 жылы Ресейде аграрлық реформа болып, сол реформа бойынша Ресей крепостник шаруалары, крепостник құлдықтан босатылады. Бірақ мыңдаған Ресей шаруаларына жер берілмейді. Бұрынғысынша жер ірі латифундистер мен помещиктердің қолында қалып қойды. Осы проблема аграрлық қалай болғанда шешу қажет болды. Себебі Ресейде тарихында талай үлкен шаруалар соғысы болғандығын. Шаруалар соғысының негізгі мақсаты ол жер мәселесі болатындығын. Міне осыған байланысты 1868 жылы Ресейде реформа болып, сол реформа бойынша Ресей жерсіз Ресей шаруаларын ұлттық аймақтарға қоныс аудару туралы шешім қабылданады. Міне осы кезеңнен бастап Қазақстан территориясында жоспарлы түрде Ресей шаруаларын мыңдап, миллиондап көшіру басталады. Мәселен, 1897 жылғы есеп бойынша Қазақстанда қазақтардан тартып алған жердің көлемі 4 миллион десятина жер болған. Ал енді 20-ші ғасырдың басында осы мәселе әлі түбегейлі шешілмеген болғандықтан күрделіленіп кетті, шиеленісіп кетеді. Міне осы себепті келеді де 1906 жылы патшаның министр Столыпиннің реформасы жүзеге асады. Оны да тарихта Столыпиннің аграрлық реформасы деп атайды. Мен осы аграрлық реформа бойынша қазақтардың сұрайлы жерлерінен оны шөл-шөлейттерге ығыстырып отарлау басталады. Мыңдаған шаруалар көшіріледі. Мәселен, 19-ші ғасырдың аяғында Қазақстан территориясында 3 миллионға 4 миллион жалдында айтып өтті, 4 миллион десятина жер тартып алынса, 1906-1910 жылдардың арасында осы Столыпин аграрлық реформасы дәуірінде 17 миллион гектар жер тартып алынған екен. Ал кейін 1917 жылдың қарсаңында қазақтардан 45 миллион жер отарланады, тартып алынады. Міне осы мәселе өте барған сайын күрделіленіп шиеленісе берген екен. Негізгі бұл Ресейдің патшасының жүргізген саясаты Қазақстан территориясын түбегейлі иемденіп қалу мақсатында жүрген. Мыңдаған, миллиондаған шаруа көшіп келген. Мысалға, ғасырдың 20-ші ғасырдың басында Қазақстан территориясына
17 миллион адам көшіп келген екен. Жер-жерден. Міне осы, осы нарғарай осы күшейе беретте, жергілікті халықтың әл ауқаты, әлеуметтік мәселесі барған сайын шиленсе береді. Түптің түбінде келетті осы 1916 жылы ұлт азаттық көтеріліске әкеліп соқтырғаны белгілі. Осыған байланысты айтайын дегенім, демографиялық мәселе. Енді біртіндеп көшіп келу, Қазақстан территориясын игеру, басқа халықтардың келуі көбейе бастайды. Мысалға, 19-шы ғасырдың аясында, аяғында қазақтар жергілікті ұлт өкілдері орта есеппен 70% болатын болса, 70% болатын болса. Мына 20-шы ғасырдың басында ол 60%-ға дейін төмен түсіп кетеді. Қазақтың үлес салмағы Қазақстандағы. Сөйтіп ол келушілердің саны біртіндеп арта бастайды. Бұл келетте Қазақстанда демографиялық жағдайға өзінің үлкен әсерін тигізеді. Осы саясат енді кейін онан әрі жалғаса берген ғой. Мысалы кеңестер дәуірінде де өндіріс орындарына кейін соғыстан кейінгі 1954 жылғы тың игеру кезеңінде миллиондаған адам Қазақстан территориясына көшіп, жергілікті халық қазақ халқының үлес салмағы күрт төмендеп керек болатын болса 30%-ға дейін төмендеген екен. 30%-ға. Міне бұл патша үкіметінің Қазақстанда жүргізген үлкен отаршылдық жаулап алу саясатының әсері. Осы үлкен қазақтарды сұрайлы жерлерден ығыстырып, кейін ол жерлерге өзінің ішкі Ресей, Украина, Белоруссиядан қазақтың жеріне орналастырып осылайша басталады. Міне біртіндеп қазақтар, Қазақстан территориясы осының салдарынан қазақтың үлес салмағы азшылыққа айналып үлкен күрделі мәселе болып қалады.